Хабарымызды тікелей эфирде жалғастырамыз. Эфирде Мақпал Асубайқызы, армысыздар. Еліміздің үш өңірінде ауыл шаруашылығы басқармасында басшылық лауазымда қызмет еткен үш тұлға ұсталды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет Шығыс Қазақстан облысы. Ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Владимир Гайламазянды. Жамбыл облысы ауыл шаруашылығы басқармасы басшысының орынбасары Ерлан Құлкеевті. Және Маңғыстау облысы ауыл шаруашылығы басқармасы басшысының бұрынғы орынбасары Бақтыбай Ізімтаевты ұстаған хабарлады. Өзге ақпарат қылмысы процессы кодексінің 201-ші бабына сәйкес жарияланбайды. Қазатым өнеркәсіп кәсіпорындарынан мұнай өнімдері мен жабдықтарын қолды еткендер ұсталды. Түркістан облысы полиция департаменті Созақ ауданында 10 адамнан құрылған ұйымдасқан қылмыстық топтың жолын кесті. Олардың қатарында сотталғандар мен диструктивтік діни ағымдарды ұстанушылар бар. Алдын ала ақпаратқа сай, олар ай сайын 10 миллион теңгенің мүлкін ұрлап келген. Кәсіпкерлерді бопсалап, ырқына көнбегендерді қарумен қорқытқан. Тінту кезінде күдіктілерден естірткі, қару жарақ, күмәнді діни кітаптар мен ақша және ұрланған мүліктер тәркіленді. Күдіктілер тергеу изоляторына қамалды. Қылмыстық іс бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Алматыда қаңтардағы жаппай тәртіпсіздікке қатысты деген күдікпен 6 адам тұтқындалды. Сондай-ақ олар көпшілікті құқық қорғаушыларға қарсы қойып, темір таяқ таратты деген күдікке ілінген. Бұл туралы әкімшілік полиция комитетінің бастығы Бағланбек Айтбаев хабарлады. Тұтқындалған азаматтар шаһардағы уақытша қамау изоляторына жабылды. Бұған қоса елордада халықаралық іздеуде жүрген қылмыскер ұсталды. Ол 5 қаңтар күні Жамбыл облысының Шу ауданында Нұр Отан партиясының ғимаратын өртеуге қатысты деген күдік келінген. Қару жарақ пен оқ дәріні заңсыз сақтаған үшін ел бойынша 189 азамат тұтқындалды. Олардан 252 қару мен 2315 дана оқ дәрі тәркіленді. Ал есірткі затын сақтау және тасымалдаумен айналысқан 221 адам ұсталды. Олардан жалпы салмағы 81 келі есірткі табылған. Айта кетейік, елде төтенше жағдай режимі алынғаннан кейін полиция қызметкерлері жедел профилактикалық шараларын жүргізіп жатыр. Соның аясында қоғамдық орындарда бақылау күшейді. Шымкентте көп қабатты тұрғын үйдің бірінен үш адамның денесі табылды. Куәгерлердің айтуынша, бір отбасының мүшелері газдан улануы мүмкін. Оқиға орнына келген төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері мен газ мамандары жабық есікті бұзып кіріп, іштен улы газдың қаупін сезінген. Пәтер ішінде 65 жастағы кейуана мен 1978 жылғы ерлі зайыптылардың жеке басы анықталды. Қазіргі таңда жаңа тергеу амалдары жүргізіліп, полиция басқармасы жүргізіп жатыр. Негізгі болжам бойынша газ қондырғылары дұрыс пайдаланбау және жаңа құбырларын дұрыс жүргізбеу салдарынан болуы мүмкін деген өзіміз тұжырым жасап тұрмын өзім. Өйткені су жылытқыш құралдарын несін құбырларын шатырға ішіне шығарып қойған. Түркістан облысында алапат өрт болып, мыңнан астам қой қырылды. Оқиға орында бақташының да мүрдесі табылды. Тілсіз жаудың неден тұтанғаны қазір анықталып жатыр. Оқыс оқиға Алғабас ауылынан 5 шақырым жерде орналасқан шаруа қожалығында болған. Онда қора түгі қалмай өртеніп кеткен. Қызыл жалын 1150 қойды жалмап, 150 тонна шөпті күлге айналдырған. Шамамен 800 шаршы метр аумақ бүлінген. Әлеуметтік желде тағы да жалған ақпарат тарады. Бұл жолы алаяқтар табысы төмен әр тұрғынға 50 мың теңгеден берілетінін хабарлап әлек. Өмір жәрдемақысын рәсімдеу туралы дәл осы фейк SMS қаңтар айының басында елді бір шулатқан еді. Еңбек министрлігі бұл жолда кибер қылмыс белгілері бар ақпаратты жоққа шығарды. Қазақстанда бұлай аталатын жәрдемақы жоқ екенін еске салып, тек ресми дерек көздеріне жүгінуге шақырды.
Хабарымызды жалғастырамыз. Өткен тәулікте елде коронавирус пен пневмониядан 17 адам көз жұмды, ал қауіпті дертті тағы 7491 адам жұқтырған. Денсаулық сақтау министрлігі таратқан дерекке сәйкес, қазір ауруханаларда 152 мыңға жуық адам емделіп жатыр. 164 науқастың жағдайы мүшкіл. Ел бойынша коронавирусқа қарсы вакцинаны толық алғандар саны 8,755 мыңнан асты. Сондай-ақ бүгін Шымкент қаласы мен Қызылорда облысы сары аймаққа өтті. Чехияда карантиндік шектеулерге қарсы наразылық шарасы өтті. Праганың орталық алаңына жиналған 3 мыңға жуық адам үкіметтен шектеулерді алып тастауды талап етіп жатыр. Чехияда соңғы апталарда індет қайта өршіген, өткен сейсенбі күні вирусты 50 мың адам жұқтырып алды. Билік халықтың наразылығын басу үшін жақында кейбір маман иелерімен жасы 60-тан асқан қарттарға вакцинаны міндеттеу туралы заңының күшін жойған еді. Бірақ мейрамхана мен түнгі клубтарға кіру үшін екпе мен ПТР тестің теріс нәтижесі қажет. Үкімет халықтың талабына құлақ асып, шектеулерді жеңілдету керек. Емін еркін жүріп тұруға мүмкіндік берсін. Әбден мезі болдық. Ал Канада астанасында жүк көлік жүргізушілерінің шектеулерге қарсы наразылығы жалғасуда. Олар үкіметтен екі апта бұрын енгізілген коронавирусқа қарсы шараларды алып тастауды сұрап отыр. Жаңа тәртіп бойынша ақшқа жүк таситын жүргізушілер елге оралған соң ПТР тест тапсырып, 14 күндік карантинде болуы тиіс. Оттавада жүргізушілерді қолдап, мыңдаған адам көшеге шықты. Салдарынан премьер-министр Джастин Трюдо шаһардағы резиденциясын тастап кетуге мәжбүр болды. Айта кетейік, Канада елінде де соңғы апталарда вирустың таралуы қайта күшейіп, науқастар саны артқан. Румынияда коронавирус жұқтыру бойынша күнде антирекорд тіркеледі. Әсіресе омикрон штамының таралу қарқыны қатты. Билік шұғыл әрекет етіп, әлеуметтік және эпидемиологиялық ережелер енгізді. Елде балаларды вакциналау науқаны жүріп жатыр. Бұл мақсатта 250 екпе егу нысан ашылған. Енді соңғы ереже бойынша матадан жасалынған бетпердеге тыйым салынды. Осыдан тура бір жыл бұрын румыниялық телеарнаға Тодор Пионидің компаниясы туралы сюжет шығып, оны Бухаресттің құтқарушысы деп атаған болатын. Бизнесмен тиімді бетперде өндірісін коммерциялық тұрғыда алғаш рет қолға алған үшін абыройға ие болған еді. Енді оның кәсіпорны банкротқа ұшырауы мүмкін. Себебі жаңа ереже бойынша маталы бетпердеге тыйым салынып, 5 жастан асқан тұрғындар медициналық маска ғана киюге тиіс. Ережені бірінші рет бұзғандарға 570, екінші қайталаса 1000-нан астам доллар айыппұл салынады. Бір ғана Бухаресте осындай 30 шеберхана бар. Негізі маталы масканың ерекшелігі көп. Біз оларды арнайы ерітіндімен зарарсыздандырамыз. Бірақ енді бұларға тыйым салынып жатыр. Алайда шенеуніктер ақылға келіп шешімін өзгертер деген үміттемін. Шеберханамда 8 адам жұмыс істейді. Олардың тағдыры не болмақ? Бірақ шенеуніктердің бұл ережені өзгерте қоюы екі талай, өйткені олар маталы бетпердені тиімсіз деп санайды. Тағы бір шара 5 пен 11 жас аралығындағы балаларға вакцина салына бастады. Әзірге виртуалды тіркеу орнына 4000 өтінім түскен. Басында біз 200 вакциналау нысанын ашқан болатымыз, бірақ Румыния тұрғындарының коронавирусқа қарсы екпеге деген сенімі өте төмен. Тіпті ересектердің арасында бұл көрсеткіш 50%-ке де жетпейді. Сондықтан адамдар алысқа бармай-ақ жақын маңнан вакцина салдыру үшін екпе орталықтарын барлық жерден ашуға тырысып жатырмыз. Десе де әзірге қызығушылық төмен. Вакциналау нысандары мектептен де ашылып жатыр. Жасы 11-ден асқан жеткіншектер үшін екпе салдыру міндетті болуы мүмкін. Тиісті заң жобасы қазір парламентте талқылану үстінде. Соңғы мәліметке сай Румыния індет жұқтыру деңгейі бойынша Чехияны басып озып, Еуроодақта бірінші орынға шыққан. Мерей Мұратханқызы, Ернат Мелсұлы, Алиса Флореску, Хабар 24, Румыния. Еуропаның солтүстігінде Малик дауылы соғып, 4 адам опат болды. Данияда дүлей желмен қатар жауған жаңбырдан көп елді мекенді су басып, бірқатар көпір жабылды. Оның ішінде Копенгаген мен Мальмё қаласын байланыстыратын басты көлік және темір жол өткелі бар. Дауыл талдар мен бағаналарды құлатып, үйлердің шатырын ұшырып әкетті. Мыңдаған адам жарықсыз қалды. Қазір табиғат апатының салдарымен күрес жүріп жатырмын.
Сербия астанасы Белградта ауаның ластануына қарсы наразылық шарасы өтті. Ереушілер үкметі айыптап, шұғыл шаралар қабылдауды талап етті. Қыста елдің бірқатар қаласын көк түтін басып кетеді. Белсенділер Сербияда нашар экологияның кесірінен Еуропадағы өлімнің ең жоғары көрсеткіші тіркеліп отыр дейді. Бұл нағыз қасірет. Неште тұратын аяғы ауыр апайымда үйінен кетуге мәжбір болды. Сыртқа шықпаймыз, іште қамалып отырамыз. Балаларым көкжөтілге айналды. Хабарымызды жалғастырамыз. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев мемлекеттік хатшының өкілеттіктеріне өзгерістер енгізді. Жарлыққа сәйкес мемлекеттік хатшы ішкі саясатта президентке стратегиялық ұсыныстар әзірлейді. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің және жастар саясаты жөнінде кеңестің қызметін үйлестіреді. Қазақстан стратегиялық зерттеулер институтының қызметін қадағалайды. Сонымен қатар мемлекеттік хатшы президент тапсырмасы бойынша парламент пен саяси партиялар мен қоғамдық бірлестіктермен қарым-қатынаста және халықаралық қатынастарда оның атынан өкілдік етеді. Президенттің тапсырмаларына сәйкес мемлекеттік хатшы өзге де өкілеттіктерді жүзеге асырады. Бұл туралы елдің нормативті құқықтық актілерді эталондық бақылау банкі хабарлады. Мұнайлы ауданы Басқұдық ауылының тұрғындары ауыз суға мұқтаж. 200-ден астам отбасы тіршілік нәрін әлі күнге дейін сатып алады. Тұрғындар ауылдағы мәселе жалғыз бұл емес дейді. Кешіріңіздер. Көшелер қоқысқа толып асфальт салынбаған. Салдарына қоғамдық көліктер ауылға кірмейді. Инфрақұрылым тартылмаған ауыл тұрғындарымен тілшіміз Әйгерім Ашықбаева кездесіп келген еді. Асфальт жоқ, автобус жоқ, балдар тас қарағыдан үйден шығады. Ит деген көп. Бұл Басқұдық ауылындағы тұрғындардың жан айқайы. Ынтымақ, әділет, достық көшесінде тұратын 200-ден астам отбасы жылда көтерілетін мәселеден әбден ығыры шыққан. Біздерге мына жерге жол керек. Жаңбыр жауса адамның аяғы балшық болады. Баланы таситын автобус жүрмейді. Бұл жерде баламызды деке түрде жібереміз. Сосын мына жерде столбы жоқ. Ағаш столбымен тұрмыз әлі. Ертең мына столбы шіріп құлайды. Біреу обязательно тоққа түседі бұл жерде бала. Сосын бар вахимат оянады. Ой, бітпейтін проблема көп бұл ауылда. Асфальт жоқ, автобус жоқ, қоқыс контейнер жоқ. Қайда кетіп жатыр ақшалар бөлінген? Су жоқ, 5000-нан құйғызамыз суды. Шынар Ахметова ауыз судың мәселесін былтырдан бері айтып келеді. Ол айдың күн аманда тіршілік нәрін сатып алатынына наразы. Ал бір жыл бұрын қазылған су құбыры қозғалыссыз тұр. Әкеліп құбырларын қойды, бірақ су жоқ. Босқа тұр. Көктемде береміз, апа көктемде береміз. Уже екі көктем өтіп кетті одан бері. Уже қыс келді. Жаңа су келмей қалады. Водовой жетіспей қалады. 8000 теңгеге көтерілді кеше қыстың былтырлары деген. 7000-8000-нан қойғыздық. 10000-ға қойғызған күніміз болды. Бұдан бөлек қоқыс мәселесі де тұрғындардың мазасын әбден қашырған. Міне тұрғын үйдің алды күн өткен сайын полигонға айналып барады. Жел тұрса, күл қоқыс тұрғын үйлерге ұшып, иісі қолқаны қабады. 5 метр қашықтықта орналасқан аумақта ит те адамдар да іздеген табуда. Тау болып елген қоқыс қалдықтарынан түрлі нәрсені кездестіруге болады. Бұл жиналған үйіндінің бір ғана. Жаз күн терезе аша алмай, далада жата алмаймыз, арқайын отыра алмаймыз. Мусордың бәрі үйдің алдына ұшып келеді. Ал жергілікті әкімдік өкілі қоқыс бойынша жақын арада үйдің алды тазартылатынын жеткізді. Су мәселесі де шешімін таппақ. Су құбырларын тарту жобасы толықтай аяқталды бүгінгі күнге. Енді ол жерде туындап отырған мәселе осы су құбырлары арқылы суды бере алмай отыр. Себебі жаңағы су шықты зауыты арқылы судың қысымы аз болғандықтан. Сондықтан біз осы облыстық әкімдіктің қолдауымен қаладан жаңағы ТВС-тің құбырларынан су алуға өзіміздің осы 25-ші қаңтарда техникалық шарттарымызды алдық. Соған байланысты қазір осы 1.5 километр құрайтын су құбырын тарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді ол жұмыстарды біздің жоспарымыз бойынша ақпан айында толық аяқтаймыз деп жоспарлап отырып, сондықтан мына наурыз айынан бастап осы суды тұрғындардың келісімшартқа отыруына байланысты суды береміз деген өзіміз жоспарлап отыр. Ал ауылда асфальт біртіндеп жүргізіледі дейді аудан әкімінің орынбасары. Осыған дейін Басқұдықта ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша 5 шақырым жол салынған. Биыл 51 шақырым жолға ұсыныс беріліп қолдау тапқан. Енді қаражат бөлінсе 3 жылдың ішінде жұмысты аяқтау жоспарланған. Әйгерім Ашықбаева, Ренат Дүсәлиев, Александр Убейкин, Хабар 24, Маңғыстау облысы. Бүгін Бақытжан Сағынтаев Алматы әкімінің лауазымынан босатылды. Бұл қызметке Ерболат Досаев тағайындалды. Бұған дейін ол Қазақстан Республикасы Ұлттық банкінің төрағасы қызметін атқарған еді.
Алпауыт компаниялардың тапсырысындағы Қазақстандық үлесті арттырған кезде жергілікті өнімге басымдық берген дұрыс дейді мамандар. Мәселен, Жезқазған қаласындағы жүйе құраушы компания бір жылда 241 миллиард теңгенің өнімін сатып алатын болса, соның 66% отандық өнім екен. Бірақ сол тапсырыстағы мысты өңірдің үлесі бар болғаны 14%-тен аспайды. Ал осыдан 10 жыл бұрын қабылданған ірі кәсіпорынды немесе бір саланы тірегеткен шағын қалаларды дамыту бағдарламасының негізгі мақсаты осы болатын. Жергілікті жерде өндіріс ошақтарын көптеп салып экономиканы әртараптандыру, әрі әлеуметтік инфрақұрылымды ретке келтіру. Қазір бұл жұмыстар еліміздің 27 моно қаласында жүзеге асып жатыр. Оның 8-і Қарағанды облысында орналасқан. Бізде қазақстандық қамту деп айтылады, бірақ та осы қазақстандық қамтудың ішінде әр ауданның, әр қаланың үлесі қандай екен, сол жағын талдану керек. Егер осы бағытта дұрыстап біз жасайтын болсақ, мен ойлаймын, осы президенттің тапсырмасын орындау бағыты, ол нау жергілікті жерлерге нау экономикасы бір ғана моно экономика өмір сүріп жатқан қалаларға өзінің несін береді, даму серпінін береді деймін. Түркістан облысының Сарағаш ауданында 1,5 гектар жерді ағын сумен қамтамасыз ететін канал толық жөндеуден өтті. Жібек жолы, Қапланбек және Қызыл жар ауылының шаруалары жылда жаз ортасында ағын судан тапшылық көріп, еккен егіндері қурап кететін. Енді мәселе шешіліп, тіршілік нәрінен тапшылық болмайды дейді диқандар. Қанша шақырым канал бетондалды, қосымша бос жерлер пайдалануға енді ме? Тілшіміз анықтап көрді. Жібек жолы Сарағаш ауданындағы ауыл шаруашылығы дақылдарын өсіретін ең негізгі ауыл. Халықтың дені жылыжай шаруашылығымен айналысады. Дихандар соңғы 10 жыл көлемінде судан тапшылық көріп, қиналатындарын айтады. Тіршілік нәрі жаз айларында мүлдем болмай қалып, шаруалар шығынға шаш етектен бататын. Себебі Қожақан каналы көп жылдан бері тазаланбаған. Су алқап басына жеткенше жерге сіңіп, ысырап болатын. Осыдан 2 жыл бұрын су тапшы еді, төмен жақтағы шаруалар өте қиналған келіп, жауып кететін еді, су жетпеуші еді, енді бетон болмаған екен су жер астына тартып кетеді, ол да сырап енді барлығы. Құрылыс жұмысын жүргізген екен, біз жаңбырдың суын жинадық, жер асты суларына пайдаландық, 2 жыл амалдадық, енді міне қазір су берді, міне қарасаң көзің қуанады да суға қарасаң. Шаруашылық өте жақсы сыйлық болды деп ойлаймын. Ілгеріде 4 куб су алатын болсақ, соның 800 литр суы етек жағы жетпейтін, 800 литр бармайтын. 200 литр, 300 литр су, әзір 800-900, бір кубқа дейін су барып атырады етек жағына. Ол өте тиімді шаруаларға жақсы болды. Бұрын пайдаланбай жатқан 260 гектар жер, мына канал болғалы қосылды әзір. Сол әзір айлануға кірді. Табаны бетондалып, толық жөндеуден өткен Қожақан каналының ұзындығы 18 шақырым. Жоба құны 1 миллиард 556 миллион теңге. Жібек жолы, Қапланбек және Қызылжар ауылдық округтеріне тиесілі 1,5 мың гектар суармалы алқап осы каналдан су ішеді. Сарағаш ауданы негізі 90-95% Өзбекстан Республикасынан аламыз, Шыршық өзенінен. Бізде Шыршықтан бастау алатын Зақ деген магистралды канал бар, сол Зақ каналынан шығып жатыр бұл. Осы үш ауылдық округіндегі осы каналдан су ішетін шаруа жоқтардың мәселесі толығымен шешілді. Түркістан облысында 87 магистральды және 1,5 мыңнан астам шаруашылық каналдары бар. Мамандардың айтуынша, олардың жартысына жуығы жөндеуді және механикалық тазалауды қажет етеді. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысы. Төрткүл дүние тағатсыздана тосып отырған Бейжің олимпиадасының басталуына да аз ғана уақыт қалды. Қазақстан құрамасы 27 қаңтар күні аспан асты еліне табан тірген болатын. Делегация мүшелерімен бірге олимпиада ойындарын кеңінен насихаттауға біздің тілшілер де барды. Ендеше жарыс қарсаңындағы жаңалықтарды Бейжіңде жүрген әріптесіміз Жандос Айтбайұлы жеткізеді. Тойдың болғанынан боладысы қызық демекші, Бейжіңге дәл қазіргі уақытта қарбалас. Бірақ бекерден бекер жүрген ешкім жоқ. Әргім өз шаруасымен әлек. Барлық жерде темірдей тәртіп, бетпердесіз жүруге болмайды. Әуежайдан бастап кез келген жерде қатаң тексеріс. Әлемнің әр бұрышынан келген бақ өкілдерінің бас қосатын жері медиа орталық. Құжаттарымызды рәсімдеп алған соң бірден олимпиадалық қалашыққа тарттық.
індетке байланысты міне ұйымдастырушылар осындай сақтық шараларын енгізген. Бағы өкілдеріне де арнайы орындар белгіленген, осы қоршаулардан ары өтуге болмайды. Спортшылармен де жарысқа дейін, жарыстан кейін тек осы жерде жүздесетін болатынбыз, сұхбат алатын боламыз. Ара қашықтықты сақтай отырып. Байқап отырсаңыздар, олимпиадалық қалашықта осы ойындарға қатысатын елдердің туы, мемлекеттік туы көтерілген, олардың арасында Қазақстанның көк туы да көріп отырмыз. Енді бұған дейінгі ойындарындағыдай салтанатты түрде кең көлемді емес, арнайы шектеулермен өтті. Биылғы рәсім. Бейжің сапарының екінші күні шаңғы жарыстары өтетін Чжансяо қаласына бардық. Таулы аймағының табиғаты таңдай қағарлықтай емес. Ауа райы құрғақ, қар жоқ демесеңіз қарасу өңменінен өтіп кетеді. Жарыс жолдарына жасанды қар төселген. Бұл спортшыларға қатты бір кедергісін туғыза қоймайды, өйткені жасанды қарда жарыстар жиі өтіп тұрады. Қытай барлық салада қарыштап дамыған ел ғой. Дайындығы өте жоғары деңгейде. Тау астын тесіп отырып жасаған тақтайдай тегіс жолдар, заманауи үлгіде салынған қонақ үйлер мен спорттық кешендер Чжансяодың ажарын аша түскендей. Чжансяодан Бейжіңге қайтып келе жатырмыз. Бүгін шаңғы жарыстары өтетін Чжансяо қаласындағы спорттық ареналарды барып көру үшін Бейжіңнен автобуспен шыққанбыз. 3.5 сағат жол жүріп жеттік. Енді міне қазір өздеріңіз көріп отырсыздар, қайтар жолда осы олимпиадаға арналып шығарылған электропойызбен қайтып келе жатырмыз. Сағатына 350 шақырым жылдамдықпен жүйткіп келеді. Біз бағана автобуспен 3.5 сағат келген жерге қазір 40 минутта жетеді екенбіз. Бейжің ойындарының бағдарламасына спорт түрлерінің жаңа 7 дисциплинасы қосылды. Олардың барлығы дерлік командалық аралас эстафеталар. Гендерлік теңдікті сақтау мақсатында Олимпиада комитеті осындай қадамға барды. Қазақстан құрамасы спорттың 8 түрінен сынға түседі. Ел намысын 34 спортшы қорғайды. Қыз жігіттерімізге сәттілік серік болсын дейміз. Жандос Айтбайұлы, Дәурен Жұрқабаев, хабар агенттігі Бейжіңнен. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Бейжіңде өтетін қысқы олимпиада ойындарының ашылу салтанатына қатысады. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли хабарлады. Одан кейін Қазақстан президенті Қытай төрағасы Си Цзиньпинмен екі жақты кездесу өткізбек. Бейжіңде Чан Вэнь Сюань есімді тұрғын олимпиада ойындарының ең үлкен жанкүйері десе болады. 35 жастағы азамат осы ойындармен байланысты құны 80 мың доллардай болатын түрлі ескерткіш зат пен кәдесі жинаған. Оның шаһардағы шағын пәтерінен хоккей шайбаларынан бастап естелік марка және түрлі тиындарға дейін көруге болады. Ерекше хоббимен айналысуды 2000 жылы Сиднейдегі олимпиададан бастаған Чанның қазір жеке коллекциясында 5 мыңнан Кейде қатты шаршыған кезде осы жинаған заттарым күш береді. Бұл бұйымдардың әр біреуінің өзіндік тарихы бар. Оларға қарап, олимпиада ойындарының ашылуы мен жабылуы, спортшылар тартысты сайыстармен байланысты сәттер еске түседі. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.